Что тебе надо? Бүгін біз 2012 жылы шыққан «Максимальный срок» деген байвик киноға шулу жасаймыз. Ендеше кеттік. Нет, пожалуйста, пожалуйста. Говори, где она? Түрмеге екі жас қызды қамап жатады. Саманта мен Шарлота. Бұл кинода да Стив Остин қатысады екен. Осы жерде жаңағы екі қызды ұстап отыр. Күзетшілер арасында бір сатқын біреу бар. Есімі Филдс. Ол өзінің әріптесіне қарап көп қыдыра бермей, үйлен деп ақыл айтып жатады. Осы мекенге бір жүк көлігі келіп тоқтайды. Бір кезде басты кейіпкеріміз Кросс деген бастық шығады. Қасына бағанағы жігіт әріптесі Мэннинг келеді. Мэннинг болса, не үшін мені шақырдың деп сұрайды. Кросс оған қарап, маған сенімді адам керек еді. Маңызды жұмыс бар, сол үшін сені шақырдым дейді. Бір кезде қастарына оларға бастық болып жүрген Верден деген кісі келеді. Тағы да немене істемекшісіңдер деп сұрайды. Мэннинг оған сен кабинетіңе барда жұмысымен айналыс, араласпа дейді. Кросс та оған спецназдардың жұмысына араласпа деп ескертеді. Күзетшілер болса түрмедегілерге тамақ әкеледі. Олардың арасында бір дәу жігіт бар еді. Ол қарсыласып тіпті бір күзетшіні ұрып тастайды. Сырттағы бірден рация арқылы көмек шақырады. Кросс өзі жетіп келеді. Әлгі дәу жігіт бері келе жатыр еді, Кросс оны бір құлатады. Сосын өзінің керемет стилі арқылы әлгі дәу жігітті олай-бұлай бірнеше рет жерге жығады. Сосын күзетшілер қолын қайырып ұстап алады. Мэннинг болса складқа келген жүк заттарын тексеріп жүр. Сосын Макс деген жігітті көріп, негізі құжатта Рик деп тұр, ал неге сенің киіміңде Макс деп тұр дейді. Сонда Макс оған, ол жігіттің орнына келдім дейді. Содан жарайды, жұмысыңды жасай бер дейді. Бірақ бәрібір де Мэннинг әлгі Максқа күмәнмен қарап жүр. Кросс болса әлгі екі әйелді шығарып басқа жаққа апарып жатады. Жолда Мэннинг қарсы алып Шарлотаға тиісіп қалады. Сосын қайтадан кетіп қалады. Кросс осы уақытта өз тірліктерімен сыртқа шығып кетеді. Сосын кафеде өзінің әріптестерімен кездеседі. Дәл өзі сияқты десантик жігіттер. Ішінде Брэдли деген жақын шәкірті бар. Олар екеуі түрмеден тауып алған қағаздағы құпия жазылған сөздерді шешіп отырады. Ақыры бір қауіп сезгендей Кросс оларға дайындалуын айтады. Мына жақта күзетшілер ойнап жүр. Бір кезде Крис Блейк деген жігіт келеді. Ол өзін капитан ретінде таныстырып, мен екі тұтқындалушы қыздарды алып кетуге келдім дейді. Тіпті құжатты көрсетеді. Күзетшілер арасынан бағанағы сатқын жігіт тұр, Филдс есімі. Сол жерде қарсы алған күзетші оларға, бәрі дұрыс, бірақ мен сіздерді кіргізе алмаймын. Сіздер бастықпен сөйлесіңіздер. Оған дейін бері келіп күтіңдер дейді. Содан Крис Блейк бағанағы Верденға келіп құжатын көрсетеді. Бірақ Верден оларға бұл екеуін арнайы спецназдар бөліміне ауыстырды. Енді бұл құжат жарамайды дейді. Оған Крис, мен жасап әкелемін, біз бәрін жасаймыз дейді. Сонда да Верден ерегесіп тұрады. Сонда Крис артқа бұрылады. Әріптесі күзетшіні атып тастайды. Сосын Крис Верденді тұтқынға алады. Күзетшілер арасында Филдс біреуін тапаншаға тіреп тұр. Бір кезде басқа біреу келіп қалады. Оған Филдс, тыныш отырсаң бәрі тірі болады дейді. Келген күзетші кет қумай деп еді, Филдс тапаншада тұрғанды атып тастайды. Сосын мына екеуі бір-бірімен төбелесе кетеді. Ақыры Филдс тапаншасымен әлгісін атып тастайды. Склад жақта Мэннинг бағанағы шік көлігін қарап жатқанда бір кезде әр жағынан жарылыс пайда болады. Мэннинг жатып үлгереді. Сөйтсе шынымен Макс сатқын адам. Бекерден бекер Мэннинг күдіктенбеді. Жүк көлігінің бір жері ғана жарылып, оның ішінен Кристің адамдары шыға бастайды. Крис болса Верденнің әлгі екі әйелдің қайда отырғанын сұрап жатыр. Тіпті адамдарына да тапсырыс беріп қояды. Бірақ ешкімнің ол жаққа кіруге мүмкіндігі жоқ. Арнайы саусақтың ізі керек екен. Крис болса Верненді ұстап алып, қай саусақ деп бір саусағын кесіп тастайды. Сосын жүр кеттік, әйтпесе тағы да бір саусағыңды кесемін дейді. Склад жақта Кристің адамдары күзетшілер тірі қалды мекен деп қарап жүр. Мэннинг болса солардың бір екі адамын өлтіріп әрі қарай қаша жөнеледі. Бұлар болса артынан қуып кетеді. Мэннинг тығылып жүріп бір бандитті ұйықтатып тастайды. Сосын екіншісін де құлатады. Дәл осы арада Кросс көлігімен келеді. Бірден бірдеңе сезеді. Сосын ішіне кірмек болады. Қарсы алған Кристің адамдары өздерінше кірмейсің деп қояды. Кросс оларды шашып тастайды. Кросс бірден Брэдлиге хабар береді. Артынан Брэдли өзінің адамдарымен жетіп келеді. Филдс тұрған жерге Крис пен Верден келеді. Верден болса компьютер арқылы бүкіл есіктерді аша бастайды. Таспа арқылы Кросстың адамдарын көріп қалған Крис
бірден өзінің адамдарына хабар береді. Бредли адамдармен кетіп бара жатқанда артынан пышақ тіреп Мэнник пайда болады. Мұналар шошып кетеді. Мэнник болса бандиттардың айтқан сөздерін мұналарға айтады. Олар әлгі екі қызды іздеп жүр дейді. Содан бұлар бәрі бірге жүре бастайды. Мэнник басқарып жүр. Верден болса Крисқа Кроссстың кезінде спецназда жұмыс істегенін айтады. Крис бірден өздерінің адамдарына қатты дайын болуын ескертеді. Кросс болса киініп корпустың ішінде жүр. Содан Кросс ақырын білдіртпей екі қыз отырған бөлмеге барып, екеуін босатып, өзімен бірге алып жүреді. Бір кезде жолда түрмеде отырған жігіттер кездесіп қалып, олар Кроссқа қарап, әлгі екі қыздың біреуін бізге бер, көңіл көтерейік деп қояды. Оған Кросс, қазір мен сендерге көңіл көтеремін дейді. Солай екі жақты атыс болып кетеді. Сосын әлгілердің оғы таусылғасын Кросс бұлармен төбелесе кетеді. Осы арада Шарлотта Самантаны ұстап алып, өзімен бірге алып кетеді. Кросс бұлардың бәрін ұрып тастайды. Әдеттегідей қолдарын сындыру арқылы. Мэнник болса Бредли бәрі әлгілерімен атысып жатыр. Бір кезде қастарына Кросс та келеді. Бағанағы бас кезіндегі күзетшілердің біреуі асханада жұмыс жасайтын қызбен тығылып тұрады. Бір кезде бері Кристің адамдары келіп еді. Ол жігіт өзі атып шығады. Мұналар оларды ұстап алады. Жігітті талдырып тастайды, қызды атып тастайды. Ал Шарлотта болса Самантаны Кристің адамдарына әкеледі. Ол бірден бастығы Крисқа хабар береді. Сосын мына екі қыз кетіп қалады. Дәл осы арада бұл жерге Мэнник адамдарымен келіп қалады. Содан Мэнник ақырын-ақырын мыналардың адамдарын қырып жатады. Басқа жақта Саманта Шарлоттаның басынан бір беріп қашып кетеді. Дәл сол кезде сол жерге Мэнник келіп қалып, Шарлоттаны жұбатпақ еді. Шарлотта естерленіп Мэнникті ұрып-ұрып жібереді. Мэнник ештеңе түсінбей қалады. Ал Саманта қашып бара жатып бас кезіндегі түрмеде отырған дәу жігітке ұсталып қалады. Ол жігіт Самантаны бір ұрып жерге жатқызып жатқанда Шарлотта келіп қалып, әлгі дәу жігітті қолындағы ағашымен бірнеше рет ұрып құлатып тастайды. Сосын қайтадан Самантаны өзімен алып кетеді. Ал Крис болса Верденді өзімен бірге сүйіріп, керегін алып, сосын жүк көлігінің қасына жеткен соң оны атып тастайды. Ол жерге Шарлотта Самантаны алып келген. Ал Мэнник болса ақыры Кристің оң қолы болып жүрген жігітті ұстап алып, сонымен төбелесе кетеді. Олай-бұлай төбелесіп, ақыры оны жеңіп тастайды. Крис болса өзінше мәз болып тұр еді. Бір кезде Кросс адамдарымен жетіп келеді. Крис болса, менің адамдарым көп, сенде мүмкіндік жоқ, беріле сал дейді. Оған Кросс, мәселе санда емес, білімде дейді. Бір кезде Кросс, атыңдар деп айқайлап қалады. Екі жақ атыс болып кетеді. Сол арада Крис қашып кетеді. Кросс артынан кетеді. Саманта мен Шарлотта төбелесе кетіп, Саманта ақыры оны тапаншамен атып түсіреді. Екі жақ тоқтамай атысып жатыр. Бір кезде Бредли ақырын білдіртпей басқа жақпен қарсыластарына барып, олармен төбелесе кетеді. Мықты төбелесіп қояды екен. Солай оларды жеңіп кетіп бара жатқанда Филдс оны атпақ болады. Мэннинг келіп Бредлиді қорғап қалады. Содан кейін Мэннинг бері келе жатып жерде жатқан Шарлоттаны көріп қызық сөздер айтады. Вот черт, кто убил мою будущую бывшую жену? Ал әр жақта Кросс пен Крис екеуі біраз атыс болып, оқ таусылғасын төбелесуге шығады. Кросс бірден өзінің стилі арқылы әлгіні олай-бұлай лақтырады. Сосын қылқындырып ұстап алып, арнайы лазерлік жарылғыш жаққа итеріп жібереді. Крис солай жарылып кетеді. Осы арада Саманта келіп қалған еді. Екінші күні бәрі біттіп, Кросс Мэннингке рахметін айтады. Солай кино аяқталады.